Елден заңсыз шығарылған 1 триллионға жуық теңге мемлекетке кері қайтарылды. 15 миллион доллары Біріккен Араб Әмірліктерінен, 82 миллионы Австриядан, 60 миллионға жуығы Лихтенштейннен қайтарылған. Айта кетейік, заңсыз шетел асқан активтерді қайтаруды былтыр президент тапсырған еді. Бұл қаражатқа шалғай аймақтарда негізінен мектеп, аурухана секілді әлеуметтік нысандар тұрғызылмақ. Үлкен жұмыс болды, атқарылып жатыр. Қазақстанда өздеріңізді де оны жақсы білесіздер. Ол ана заңсыз иеленген мүлікпен қаражатты сырттан бері қарай тарту. Осы жұмыстың арқасында 857 миллиард теңге қайтарылды. Енді олды да бұның артында үлкен бір жұмыс, қомақты жұмыс болғанын айтуымыз керек. Себебі енді ол басқа шет мемлекеттердегі орналасқан дүние мүліктер, олардың барлық заң аясында келтіргенін, соны өздері бүйтіп қайтарып келіп, енді халық елдің игілігіне пайда болатынына оны барлықта сенімдім біз. Мемлекет мүддесі үшін шетелден тартылған инвестиция көлемі 18,5 миллионды құрады. Сондай-ақ еліміздің салық кодексі қайта қаралуда. Заң жобасына түзетулер мен толықтырулар енгізуде белді сарапшылар мен экономистердің, бизнес қауымдастықтардың сын ескертпелері ескеріліп жатыр. Президент сайлау алды бағдарламасында тілге тиек еткен сән салтанат салығы да осы кодексте көрініс табады. Мемлекет басшысының тағы бір бастамасының арқасында қарызға белшесінен батқан қазақстандықтар соттан тыс банкроттыққа өтінім бере алады. Президенттің өзінің бағдарламасында 2029 жылға дейін жаңа артылған балама таза энергияны қуатын 1,5 есе көтеруге дейтін міндет қойылған. Міне, бүгінгі сол ратификацияның аясында біздерде 1 гигаваттық жел электр станциясы салынбақ. Бұған 820 миллиардтай қаржы тартылатын болады. Міне, осының өзінде осы сайлауалды бағдарламадағы инвестиция тартудың бір көрінісі деп айтуға болады.